қала әкімі Абай ауданындағы бірқатар тұрғын алаптардың инфрақұрылым жүйелерінің және жеке кәсіпкерлік нысандарының құрылыс барысымен танысты. Шаһар басшысы алдымен Жаңаталап тұрғын алабындағы ауызсу жүйесі құрылысының барысын бақылады. Жаңаталап елді мекенін сапалы ауызсумен қамту мақсатында құрылыс жұмыстары 2020 жылдың мамыр айында басталған болатын. Мердігер мекеме қазіргі уақытта жұмыстың 70% аяқтапты. Ұзындығы 86,1 шақырым ауызсу құбырының құрылысы тамыз айында аяқталады деп жоспарлануда.